бәріңізге ассалаумағалейкум сіздермен керек арнасы дертке дауа айран ақ сүттен жасалған адам ағзасына пайдасы мол айранның түрлі дертке дауа екенін бірі білісе, бірі білмес бұл өнімді медицинада жедел жәрдем ас деп атап жатады себебі бұл өнім ағзаны тазартып қана қоймай өзіне тән дәрумендер мен қасеттерге қасиеттерге ие ас жүйесін реттейді жұқпалы дерттен сақтайды көздің көру қабілетін арттырады терінің жұмсақ әрі әдемі болуына жағдай жасайды антибиотиктердің қосалқы әсерлерін жояды жүйке және жүрек үшін қажетті б бір витамині бар ұйқысыздық дертін болдырмайды ота жасалғанда ағзаның тез жазылуына әсерін береді іш өту және асқазан ауруларын емдейді адамның күшін арттырады құрамында ақуыз бар жара және күйіктерді емдейді сүйектің жетілуі үшін д да, витамині бар ішектердің жақсы жұмыс істеуін қамтамасыз етеді түрлі инфекциялардың алдын алады құрамында кальций мен калий бар сонымен қатар айран таптырмас косметика шаш күтімінде алар орны зор десе де болатын шығар өйткені шаштың қайсар болып жылтыр қалпын сақтау үшін айранды пайдаланғаныңыз жөн шаш жуардан 30-40 минут бұрын шашқа сіңіре жағу керек ал терінің тазарып ағарып өз реңін сақтау үшін айран маскасын пайдаланыңыз ваннадан кейін бетіңізге маска жасап 20 минуттан соң жылы сумен шайып тастаңыз бұл маска бетке әжім түсуден сақтайды екен құрметті көрермендер ал сіз айранды емдік мақсатта пайдаланасыз ба төменде жаза кетіңіздер денсаулығыңыз мықты болсын